Ақтөбелік жұмалиндер отбасының есі Бақтығали жастайынан өнерді жасына сергеткен. Композитор, бүгінде 200-ге тарта әннің авторы. Ол 1991 жылы серуен эстрадалық тобын құрып, көркемдік жетекші ретінде талай табыстарға жеткен. Бүгінде жастарды өнерге баулайды. Жуырда ғана ұлы жеңістің 70 жылдығына арнап екі ән жазған. Менің өнерім өмірімнің мәні іспетті. Әсіресе балаларымның өнерге талпынғаны мені қуантады, дейді отағасы. Әнді өзім өте жүрегіммен сезінем, өте жақсы көремін. Ән айтқан кезде бір ұялмаса аспапта ойнасам, соған өзім рахаттанып, жаңағы сезіммен бір ойнап демалып қаламын. Балдарымызбен бірге айтып орындап жүреміз әрдайым да. Үйдің сәнін келтіріп отырған отанасы Назгүл бүгінде тәжірибелі ұстаз. Үлкені Назерке ән салып, кезінде жеке ән жинағында шығарған екен. Ал Еркебұлан мен Ерсұлтан болса, спортпен шұғылданып домбыра тартады. Ана бір қолымен бесік тербетеді, бір қолымен әлем тербетеді, дейді ғой. Біз енді ана болғандықтан кейін көп жауапкершілікті өз мойнымызға алып, барлығында сол жүкті көтере білеміз. Көп көңіл бөлем балалардың жан-жақты болып өсуіне, елдің болашағы үшін еңбек ететін азамат болса деп үміттенеміз. Облыстық сайыста үшінші орын алған жұмалиндер отанды сүйу, оған адал болу отбасынан басталады. Сондықтан бұл байқаудың мақсаты асқақ, дейді. Облыстық байқауға 26 отбасы қатысқан, оның 13-і іріктеу турына өтті. 6-ы жеңімпаз атанып, бағалы сыйлықтармен марапатталды. Ал жұмалиндер отбасы әрқашан отбасындағы сыйластық пен бірліктің іргесін беки түсеміз деп отыр. Нұргүл Қонақбаева, Александр Степаненко, Айбек Даутов, Ақтөбеден.